Аманат мобилді қоғамдық қабылдау жобасы Түлкібас ауданында жалғасты. Машат елді мекеніне арнайы бет бұрған партия мүшелері тұрғындармен кездесті. Онда жер жетіспеушілігі, суармалы жер мәселесі мен субсидия алу сынды проблемалар талқыланды. Толығырақ тілші бейне материалында. Машат ауылдық округінде 1500 гектар жайылым жер бар. Оның 640 гектар тұрақты пайдалануда. Биыл қалған 300 гектар жерді ортақ пайдалануға қайта табыстау жұмыстары жүргізіліп жатыр. 470 гектарын биылдықы меморандумға тұрып, меморандум арқылы ешқандай елдердің жерлерімен шана кедергісіз мал жай ұрсатын берген 470 гектарға. Биыл қалған енді 300 гектарын биылға сотпен қайтарылатын жерлер бар. Соны қайтып ауыл әкіміне күзге дейін жылдың аяғына дейін қайтарып, елді мекен тұрақты пайдалануға табыстаймыз биыл жылда. Партия қабылдауында тұрғындар тарапынан өзекті болған жер мәселесі талқыланды. Онда 500 гектар суармалы жерге су келмейтіні тұрғындарды мазалап отыр. Ауыл тұрғындарының айтуынша, басты күнкөріс мал кәсібі болғандықтан орылған шөп жетпейді дейді. Халыққа қайтару деген мәселе біз өте өзекті мәселе деп санаймыз. Өйткені 3600-дей қарамал ұстайды. 6000-дай уағымал, 2200-ден астам жылқы ұстайды халық. Соған жайылым мәселесі толық шешілмеген. Соның ішінде әсіресе мынау Қызылбастау деген елді мекенде осы мәселе өте күрделі. Көктем кезінде мал бағатын адамды табу қиын. Сондықтан бүгін мынау жеке қабылдауда осы мәселені қойдым. Айта кетейік, кездесуде айтылған талап-тілектер қараусыз қалмайды. Тиісінше шешімін тапқанға дейін партияның бақылауында болады. Жергілікті деңгейде шешімін таппаған өзекті мәселелер облыстық және республикалық бюджетті қажет етсе, жауапты министрлік байланысу арқылы өз шешімін таппақ. Түлкібас ауданынан Дәрбек Оңғыласын, Нұркен Жалбаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.